Баршаларыңызға қайырлы күн. Мастер-класстан алынған оригинал творожный пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Кез келген той жиындарға жасай берсеңіздер болады. Ең алдымен тестамызды дайындайтын боламыз. Бізге бір ғана жұмыртқа қажет. Осылай ыдысымызға салып аламыз. Және де құмшекерімізді саламыз. Барлық рецепті толық описание бөліміне жазып қалдырдым. Енді бөлме температурасына еріп тұрған сары май жақсылап араластырып аласыздар. Міндетті түрде жұмсақ болу керек сары май. Осылай жақсылап әбден араластырып аласыздар. Менде кішкене қаттылау болып тұр. Еріткенін күттім. Содан соң ұнымызды електен өткізіп салатын боламыз. Бізде жұмсақ тесто шығуы қажет. Сондықтан көп артық ұн салмаңыздар. Барлығын мөлшермен салатын боламыз. Енді разрыхителімізді салып, осылай қолымызбен жақсылап араластырып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Дайын болды. Бірден жасауға немесе осылай пакетке салып, холодильникке 5 минутқа салып қойсаңыздар да майы сіңіп, өте әдемі болып шығады. Мен холодильникке салып қойдым. Содан соң осылай ыдысымызға қолмен немесе оқтаумен де жайып алсаңыздар болады. Осылай барлық шетіне бірдей етіп жайып шықтық. Енді вилкамен астын тесіп шығасыздар. Сонда ауа кіріп, әдемі болып пісетін болады. Енді вилкамен осылай шет-шеттерін басып, бекітіп, көтеріп алатын боламыз. Енді начинкасын дайындаймыз. Бізге творог қажет. Кез келген өзіңізге ұнаған творог қолдана бересіздер. Және де жұмыртқа. Мен 3 жұмыртқа салдым. Егер жұмыртқамен салмасаңыздар, қаймақ қосуға да болады жұмыртқаның орнына. Және де кукурузный крахмал қостым. Сонда бұны қоспасаңыздар да болады. Егер қоссаңыздар қатып әдемі болып тез қататын болады. Пирогыңыз турауға оңай болады. Және де құмшекерімізді салдым. Барлығын жақсылап араластырып, езіп аласыздар вилкамен. Блендермен естеңіздер вообще керемет болады. Осылай вилкамен жақсылап араластырып аламыз. Енді тестоның үстінен осылай құятын боламыз. Барлық шетіне бірдей етіп, пирог дайын. Енді қызып тұрған пеште пісіретін боламыз. Пирог осылай шықты, өте әдемі болып. Бетіне сахарный пудрада сепсеңіздер болады. Видеоны ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіз.